Солтүстік Қазақстан облысы, Айыртау ауданы, Қаратал орта мектебінің 5 сынып оқушысы Орал Гүлден. Абай Құнанбаев. Мен жазбаймын өлеңді ермек үшін. Мен жазбаймын өлеңді ермек үшін, жоқ барды ертегіні термек үшін. Көкірегі сезімді, тіл орамды, жаздым үлгі жастарға бермек үшін. Бұл сөзді тасыр ұқпас, талапты ұғар, көңілінің көзі ашық, сергек үшін. Түзу кел, қисық қыңыр қырын келмей, сыртын танып іс бітпес, сырын көрмей. Шу дегенде құлағын тосансиды, өскен соң мұндай сөзді бұрын көрмей. Таңғаламын алдыңғы айтқанды ұқпай, және айта бер дейді жұрт тыным бермей. Сөз айттым Әзіретәлі айдаһарсыз, мұнда жоқ алтын не сары ала қыз. Кәрілікті жамандап өлім тілеп, болсын деген жерім жоқ жігіт арсыз. Әсіре қызыл емес деп жиренбеңіз, түбі терең сөз артық бір байқарсыз. Батырдан барымташы туардан ғой, қызшыл да, қызықшыл да әуре жан ғой. Арсыз, малсыз, ақылсыз, шаруасыз, елірмелі маскүнем байқалған ғой. Бес-алты мисыз бәңгі күлсе мәз боп, қинамай қызыл тілді кел, тілді ал қой. Өлеңі бар өнерлі інім, сізге жалынамын, мұндай сөз айтпа бізге. Өзге түгіл өзіне пайдасы жоқ, есіл өнер қор болып кетер түзге. Сәнқой, даңғой, ойнасшы керім кербез, қанша қызық болады өзіңізге.